Кума, достар, біздің командан көбісі тани бермейді. Негізі біздің әр жігіттің өзінің ерекшелігі бар. Мысалға, Ахметжан. Ахметжан біздің әйгілі кинофильм F4 жұлдызы Кучин бе қоқсайды. Шабыт келгенде біріміз сурет салуға, біріміз биге, ал енді біріміз поэзия әлеміне тұнып кетеміз. Ал оңтүстік Қазақстан облысының әзілдесе ішкен асын жерге қоятын жоғары оқу орны студенттері жайдарманның 8-де 1 ойындарына жиналды. Тақырыбы да ерекше. Шабытым келген шағымда. Әзіл сайысында барлығы 17 құрама жиналған. Бұлардың ішінде ерекше бір топ бар. Олар Парасат колледжінің студенттері. Ерекше деу себебіміз жоғары оқу орындары арасында 3 жылдан бері ойын көрсетіп келе жатқан бірден бір колледж. Әншілік қабілеттерімен де ерекше көзге түскен парасаттықтар барлық келесі кезеңдерден сүрінбей өтіп, міндетті түрде ашық лиганың сахнасында өнер көрсетеміз дейді. Біз келесі ойынға өтеміз деген үлкен ниетіміз бар және үміттеміз. Жалпы біз Мардан Сапарбаев институтының жанынан құрылған Парасат колледж, Парасат жайдарман тобы боламыз. Бүгін өте керемет ойын көрсеттік деп ойлаймыз. Дайындық бізде күніге болдық десек болады, өйткені біз команданың балалары бір жерде тұрамыз. Күніге бізде дайындық қызу болды. Енді біздің мақсатымыз осы республикалық ойындарға және де осы Алматы ашық лигаларына бару жоспарымызда бар бұйырса. Жайдарман ойындарына қатысушылар ғана емес, көрермендер де күн санап артып келеді. Ал ұйымдастырушылардың айтуынша жастар осындай ойындар арқылы уақытын тиімді пайдалануды үйренеді. Жастарды мына бос уақытын тиімді пайдалану, яғни жастарды талант қылға қазіргі таңда көптеген мысалы облыс әкімдігінде тапсырмалар бар. Жастардың бос уақытын тиімді пайдалану керек. Оларды жаңағы тегінен көпте осындай саяси мәдени іс-шараларға қатыстырып, жастардың ойына саналы тәрбие беру. Құрамалар ең үздік әзілдермен келгені көрініп тұр. Солай болу керекті, себебі әділ қазылар да осал емес. Осы саладан шыңдалып шыққан Шапағаттан бастап, әзіл әлеміне танымалдан екер де осында. Сонымен әзіл қазылардың шешімімен келесі 4-те 1 ойындарына 10 құрама жолдама алды. Енді үздіктерге 2 есе сер төгуге тура келеді. Замандастарыма сәттілік, ал ойынның ары қарайғы тынысы біздің назарымызда болады.